Айыртау ауданында дүлей боран салдарынан екі ауыр жүк көлігі батып қалды. Бірінші жағдай Елецкая мен Айыртау ауылдары арасындағы автожолда тіркелді. Мұнда бульдозер тиелген МАЗ көлігінің жүргізушісі 102 нөміріне қоңырау шалған. Тәртіп сақшылары жергілікті кәсіпкерге жүгініпті. Іскержан К-700 тракторын ұсынып, темір тұлпар қар құрсауынан шығарылған екен. Екінші жағдай Лабанова мен Имантау ауылдарының ортасында орын алды. Бұл жерде жасымға кету үшін сонау Түркиядан келген фура батып қалған. Абырой болғанда ол да полицейлердің көмегімен шығарылды.